қош келдіңіз. Біздің кезекті сабағымыз тригонометриялық өрнектерді түрлендіру. Біз өткен сабағымызда тригонометриялық негізгі формулаларды бергенбіз. Олардың дәлелдемесін келтіру барысында біз тригонометриялық негізгі түрлендірулердің әдіс-тәсілдерін атап өткен болатынбыз. Бүгінгі сабағымызда сол мағлұматтарды қай жалғастырып пайдалануға тиістіміз. Бірінші есепте бізге синус альпа тең минус 5-тен 3. Бұл жерде альпа пи мен 2-тен 3 пи аралығында, немесе альпа 3-ші ширекте болатын жағдайда альпа бұрышының қалған тригонометриялық функцияларын анықтаңдар деген. Сонда бұл синус альпа берілген жағдайда біз косинус альпаны, тангенс альпаны, катангенс альпаларды табуға берілген есеп екен. Бұл жерде біз 3-ші ширекте альпа бұрышы бар дегенді ескеруіміз керек. 3-ші ширекте синус косинус екеуі де минус таңбалы болатыны. Өйткені 3-ші ширектегі нүктенің абсциссасы ординаты екеуі де минус сандар болады. Сондықтан синус косинус екеуі де теріс таңбалы болады. Олай болса біз косинус альпаны табу үшін косинус альпа тең минус түбірастында 1 минус синус квадрат альпа формуласын пайдаланамыз. Бұл жерде плюс минус болуға тиісті. Ал альпа үшін ширекте болғандықтан біз соның минус таңбасын алып отырмыз. Тура қоямыз. Сонда минус түбірастында 1 минус минус 5-тен 3-тің квадраты 25-тен 9. 25-тен 9. 1-ге 25-тен береміз. Бұл 25-тен 16 тең минус 5-тен 4 болатын шығады екен. Бізге синус альпа, косинус альпа белгілі тұрғандықтан тангенс альпаны туратамыз. Тангенс альпа дегеніміз ол синус альпа бөлінген косинус альпа болуға тиісті. Сонда біз минус 5-тен 3-ті бөлеміз, минус 5-тен 4-ке. Бұл тең 5 пен 5 шығарып кетеді. Минус минус таңбалар плюс болып кетеді. 4-тен 3 болады екен. Тангенс альпаның мәні белгілі тұрған жағдайда катангенс альпа тең 1 бөлінген тангенс альпа деп есептелінген салады. Біз тригонометриялық негізгі теңбе-теңдіктерді келтіру барысында тангенс альпа мен катангенс альпа бір-біріне кері функциялар екенін айтқанбыз. Көбейтіншісі 1-ге тең. Сондықтан катангенс альпа тең 1 бөлінген тангенс альпа болуға тиісті. Сондықтан 1 бөлінген 4-тен 3 немесе ол 3-тен 4-ке тең болады екен. Екінші есепте бізге тангенс альпа 2-тен турасында 2 деп беріліп отыр. Альпа 0-дан 2-тен пи аралығында. Бұл деген сөз бірінші ширекте деген сөз. Бірінші ширекте біздің барлық тригонометриялық функцияларымыз оң плюс таңбалы болатын ескеріп тауып отырамыз. Бізге тангенс альпа берілді деген сөз катангенс альпаны туратамыз. Себебі бізде тангенс альпа көбейтілген катангенс альпа тең 1 болуға тиісті. Тангенс альпаның орнына 2-тен турасында 2-ні қоямыз. Немесе катангенс альпа тең 1 бөлінген тангенс альпа болатын біз жоғарыда атап айтқанбыз. Олай болса катангенс альпа тең 1 бөлінген 2 турасында 2. Бұл жерде түбірден құтылу үшін біз алу мен бөлімнің турасында 2-ге көбейтіп береміз. Сол кезде алымында 4, бөлімінде турасында 2 болады екен. Енді
синус косинустар табуымыз керек. Синус косинустар табу үшін берілген теңдікті біз синус альфа бөлінген косинус альфа тең екі турасында екі түріне келтірейік. Және біз бұл жерден синус альфаны косинус альфа арқылы өрнектей аламыз деген сөз. Екі турасында екі косинус альфа болады. Бұны апарып тригонометриялық негізгі теңдікке қоя салуымызға болады бізде. Негізгі теңдігіміз синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа тең бір. Синус квадрат альфаның орнына екі турасында екі косинус квадрат альфаны қоямыз. Сонда екі турасында екінің квадраты төрт көбейту екі сегіз болады. Сегіз косинус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа тең бір. Біз жаңа синус альфаның орнына апарып екі турасында екі косинус квадрат альфаны қойдық мұнда. Сонда екі турасында екі косинус квадрат альфаның квадраты ол сегіз косинус квадрат альфа шықты. Немесе бұл жерде тоғыз косинус квадрат альфа тең бір. Немесе косинус квадрат альфа тең тоғыздан бір. Бұл түбір алсақ косинус альфа тең плюс минус түбір астында тоғыздан бір немесе үштен бір болуға тиісті. Жоғарыда біз альфа нөлден екіден пи немесе бірінші ширекте дегенді айтқанбыз. Бірінші ширекте косинустың таңбасы плюс болады. Сондықтан біз бұнда минусты алмаймыз. Олай болса косинус альфа тең үштен бір болады екен. Косинус альфа үштен бір болса синус альфа тең екі турасында екі көбейтілген үштен бір немесе тең үштен екі турасында екі болады екен. Осылайша біз косинустың, синустың және котангенстің мәндерін таптық. Екінші есеп өрнекті ықшамдауға берілген сөз екен. Бұл жерде біз бірінші есепті шығаруда келтіру формуласын пайдаланамыз болады. Келтіру формуласы дегеніміз негізінен жаңағы айырма синусы айырманың косинусының формулалары арқылы шығарылып алған формулаға дейді. Біз келтіру формуласын білмеген жағдайда жаңағы айырманың синусы айырманың косинусының формулаларын пайдалануымыз керек. Жүрде жаңағы бізге қажетті формулаларды мында жазып қояйық. Синус пи минус пи деп тұр. Сондықтан біз айырманың синусының формуласын пайдалануымыз керек. Синус альфа минус бетта. Ол бізге синус альфа косинус бетта минус косинус альфа синус бетта дейін. Сол сияқты мына жерде косинус екіден үш пи минус пи деп тұрғандықтан бізге тағы да косинус альфа минус беттаның формуласы қажет болады екен. Ол дегеніміз косинус альфа косинус бетта плюс синус альфа синус бетта болады. Енді осы формулаларды пайдаланып біз берілген өрнекті ары қарай түрлендірейік. Бір плюс жақшаның ішін аламыз синус пи косинус бетта дегеніміз косинус мынандай пи минус косинус альфа дегеніміз косинус пи синус
фи болады. Көбейту косинусты екінші формула бойынша түрлендіреміз. Бұл жерде косинус 2-ден турасын 3, а 2-ден 3 пи. Көбейту косинус пи. Косинус пи плюс синус 2-ден 3 пи синус пи тең. Әрі қарай кетеміз. Бір қосылған шықшаның ішінде пи де синустың мәні нөлге тең. Өйткені жерде жаңағы бірлік шеңбер арқылы бұл мәндерді біз оңай табуымызға болады. Бірлік шеңбер берілді деп көрейік. Сонда пи дегеніміз жаңағы 180 градус немесе абсиссасының бірлік шеңбердің қиылысатын нүктесі болып айтсыз. Бұл нүктенің ординатасы нөлге тең. Ординатасы нөлге тең деген сөз синус пи нөлге тең болады деген сөз. Сондықтан бірінші қосылғышымыз нөл болады екен. Ал косинус пи, косинус пи болғанда жаңағы пи нүктеде абсисса минус бірге тең. Сондықтан бұл минус бір. Минус, минус бір. Сондықтан бұл жерде нөл плюс синус пи деп шығады екен. Бұл жерде нөл минус бірге тең. Көбейту. Косинус 2-ден 3 пи. Косинус 2-ден 3 пи дегеніміз 2-ден 3 пи, жаңағы 270 градусқа сәйкес, жаңағы нүктенің абсиссасы. Абсисса ол жаңағы игр көсінің бойындағы нүктенің абсиссасы нөлге тең болатындықтан, мұнда нөл, немесе бірінші қосылғыш нөлге тең болады. Ал синус 2-ден 3 пи. Мына нүктенің ординатасы ол минус 1-ге тең екенімізге көрініп тұр. Минус 1. Сондықтан бұл жерде 0, мында минус 1 болғандықтан минус синус пи болады екен. Олай болса тең 1 минус синус квадрат пи. 1 минус синус квадрат пи. 1 минус синус квадрат пи дегеніміз негізгі тригонометриялық теңдік бойынша косинус квадрат пиге тең. Бірінші өрнектің мәні косинус квадрат пи болады. Енді екінші өрнекті әрі қарай түрлендірейік біз. Ол үшін котангенс альпа, котангенс екі альпадарды косинус және синус арқылы өрнектейік. Котангенс альпа дегеніміз косинус альпа бөлінген синус альпа плюс минус котангенс екі альпа дегеніміз косинус екі альпа минус синус екі альпа болады тең. Ортақ бөлімге келтірейік. Ортақ бөлім синус альпа синус екі альпаны көбейтінсі болады. Жаңа бірінші өрнекке синус екі альпадан, сондықтан бұл синус екі альпа косинус альпа болады минус косинус екі альпа. Оған жаңағы былай қарай синус альпадан бірдейтіндіктен косинус екі альпа синус альпа болады тең. Бұл жерде бөлшектің үстіндегі жаңағы синус альпа минус ветта. Бұл жерде альпаның орнында екі альпа тұрды, веттаның орнында альпа тұр. Сондықтан үстіндегі айырма ол айырманың синусының формуласына келіп жатыр. Синус
2 альпа минус альпа. Астында синус альпа синус 2 альпа. Синус 2 альпа минус альпа деген синус альпа. Астында синус альпа синус 2 альпа. Тең. Синус альпа мен синус альпа қысқарат. Үстінде 1, астында синус 2 альпа. Болып шығады екен. Тең. Әрі қарай кішкене тағы да тепе-тең түрлендірейік десек, онда біз 1 бөлінген синус 2 альпаны жаңағы қос аргументтің тригонометриялық функциясының формуласы бойынша 2 синус альпа косинус альпа түрінде жазуымызға болады. Үшінші есеп тепе теңдікті дәлел теңдер деген есеп екен. Біз теңдіктің сол жағын түрлендіріп, оң жағындағы өрнекті шығарып алуымыз керек. Біз бірінші өрнектің шақшан ішіндегі әрбір қосылғышты жеке-жеке алып түрлендіріп көрейік. Бір қосылған котангенс квадрат альпа дегеніміз ол тең. Бір қосылған котангенс дегеніміз косинус бөлінген синус болғандықтан котангенс квадрат альпамыз ол косинус квадрат альпа бөлінген синус квадрат альпа болады. Ортақ бөлімге келтірейік. Бірге толықтырушы көбейтуші ретінде синус квадрат альпа келеді. Олай болса бөлшектің үстінде синус квадрат альпа плюс косинус квадрат альпа. Астында синус квадрат альпа. Тең. Бұл дегеніміз синус квадрат альпа плюс косинус квадрат альпа дегеніміз негізгі тригонометриялық теңдік бойынша ол бірге тең. Астында синус квадрат альпа. Жаға енді. Ал 1 минус синус квадрат альпа дегеніміз ол негізгі теңдік бойынша косинус квадрат альпаға тең. Косинус квадрат альпа. Сондықтан косинус квадрат альпа. Сонда біздің енді екеуін көбейтеміз. Немесе бір бөлінген синус квадрат альпа көбейтілген косинус квадрат альпа. Бұл дегеніміз косинус квадрат альпа бөлінген синус квадрат альпа немесе котангенс квадрат альпа болатындығына көз жеткіздік. Теңдік орындалатынын дәлелдедік. Екінші есеп. Жаңа бөлшектің мәні 2 тангенс x-ге тең болатынын дәлелдеуге тиісті екенбіз. Жаңа біз бөлшектің асты үстін тура түрлендіріп жүрейік. Бұл жерде синус x плюс косинус x көбейтілген тангенс x дегеніміз синус x бөлінген косинус x. Астында косинус x плюс синус x көбейтілген котангенс x дегеніміз косинус x бөлінген синус x. Сонда мына жерде косинус x пен косинус x қысқарады, синус x пен синус x қысқарады екен. Олай болса үстінде 2 синус x, синус x қосу синус x немесе 2 синус x. Астында синус x пен косинус x пен косинус x 2 косинус x болады екен.
жерде 2 мен 2 қысқарып кетеді. Тангенс x-ке тең болу керек екен. Ал жерде септің берілуінде 2 артық қойылған болды. Оны алып тастайық. Сонда ол тангенс x-ке тең екеніміз дәлелдедік. Төртіншісі өрнекті ықшамдауға арналған есеп екен. Өрнекті ықшамдау үшін біз лай топтау дейміз. Синус x плюс синус 3x минус 3 синус 2x деп екеуін таптайық. Сол сияқты косинус x плюс косинус 3x деп екеуін таптап алайық. Минус 3 косинус 2x. Бұл жерде бізде синустардың қосындысын көбейтіндіге түрлендіретін формула және косинустардың қосындысын көбейтіндіге түрлендіретін формулалар қажет болатын болды. Біз бұл формулаларды алдыңғы сабақта шығарылым жасағанбыз. Қайтадан еске түсірейік. Бұл жерде синус альфа плюс синус ветта дегеніміз бізде 2 синус альфа плюс ветта бөлінген 2 көбейтілген косинус альфа минус ветта бөлінген 2-ге тең болады. Жасы осы сияқты косинус альфа плюс косинус ветта тең болады тағы да 2. Косинустардың косинусы дегеніміз косинустардың көбейтіндісі болған түсті. Альфа плюс ветта бөлінген 2 көбейтілген косинус альфа минус ветта бөлінген 2. Жаңа осы екі формуланыңыз есепті шешуге пайдаланайық. Олай болса тең жасында 2 синус альфа плюс бетта дегеніміз x плюс 3x болады. Жаңа оның түсінікті болу үшін біз талдап толық жазып отырайық. Синус x плюс 3x бөлінген 2 көбейту косинус жерде қосындылғыштардың орнын ауыстырғанда қосынды өзгермейді. Синус 3x алдында, синус x артында деп есептеу болады. Сондықтан альфаның орнында 3x, беттаның орнында x бар деп есептейік. Онда 3x минус x бөлінген 2 болады. Азайтылған 3 синус 2x әзірше қалпынша тұра тұрсын. Сол сияқты астында 2 көбейтілген косинус 3x плюс x бөлінген 2 көбейтілген косинус 3x минус x бөлінген 2 болады. Азайту 3 косинус 2x тең. Енді аргументтерді ықшамдап жазамыз. 4x бөлінген 2 болды, синус 2x болады. Синус 2x астында косинус x. Косинус x. 3x минус x 2, 2 көбейтсек 2 шығады. Плюс минус 3 синус 2x болады.
Астында 2 косинус 2 икс, косинус икс. 2 косинус 2 икс, косинус икс. Минус 3 косинус 2 икс болот тең. Асты үстінен ортақ көргіштер жақшаны сұртына шығарайық. Үстінен синус 2x шығар жібереміз. Синус 2x шығар жіберсек, 2 косинус x минус 3 қалады. Астынан косинус 2x шығар жібереміз жақшаны сұртына. Косинус 2x шығады. 2 косинус 2 минус 3 қалады. Асты үстінде 2 косинус 2 минус 3 бітер қысқарады. Синус 2x бөлінген косинус x немесе тангенс 2x-ке тең болатын дәлелденеді. Жаңа 5-ші есепте 2 косинус альфа плюс 2 косинус квадрат альфа тең 1 деп алып, косинус 2 альфаның мәнін табыңдар дейді. Жаңа бұл жерде біз косинус 2 альфаны алдымен қарастырайық. Косинус 2 альфаны біз қос аргументтің формуласы бойынша жазамыз. Ол дегеніміз косинус квадрат альфа минус синус квадрат альфаға тең болатын. Бұны қарай тағы түрде өндірсек, косинус квадрат альфа минус синус квадрат альфаның орнына негізгі тригонометриялық теңдіктен 1 минус косинус квадрат альфаны қойып жіберейік. Бұл дегеніміз жақшаны ашсақ, косинус квадрат альфа минус 1 плюс косинус квадрат альфа болатындықтан 2 косинус квадрат альфа минус 1-ге тең болады екен. Енді біз берілген теңдіктен 2 косинус квадрат минус 1 тапсақ, 2 косинус квадрат альфа минус 1. Ол үшін минус 1-ді былай шығарып жібереміз деген сөз. 2 косинус квадрат альфа минус 1 тең. Онда минус 2 косинус альфа. Мұнда да бізге 2 косинус квадрат альфа минус 1 табуға тура келіп отыр. Ал 2 косинус квадрат альфа минус 1 минус 2 косинус альфаға тең болатыны берілген есептің шартынан шығып отыр. Мынау сонда минус 2 косинус альфаға тең болу керек. Олай болса біз косинус 2 альфаның мәнін табу үшін біз минус 2 косинус альфа немесе косинус альфаны табуға тура келдік деген сөз. Ол үшін берілген теңдікті квадрат теңдеу түріне келтіріп жазайық біз. 2 косинус квадрат альфа плюс 2 косинус альфа минус 1 тең 0 деген. Бұл квадрат теңдеуге келтірілетін теңдеу болатын бізге көрініп тұр. Олай болса біз косинус альфа тең x деген жаңа айнымға енгізсек, онда біздің теңдеуіміз 2 x квадрат плюс 2 x минус 1 тең 0 деген квадрат теңдеу келеді. Квадрат теңдеудің дискриминантын табайық. 2-нің квадраты 4. Минус минус плюс болады. Минус 2-ні 4-ке көбейтеміз. Плюс 8 дискриминант 12 болады. Одан x1 2 тең болады. Минус 2 плюс минус турасында 12 бөлінген 2 көбейту 2 дегеніміз 4 болады. Біз турасында 12-ні 3 көбейтілген
4 деп, 4-тен 4-ден 2-ні шығарып жібереміз. Олай болса, минус 2, плюс минус 2 түбір астында 3, және 4 болады. Біз үстінен 2-ні жақшан сұртына шығарып, қысқартайық, 2-ні жақшан сұртына шығарсақ, минус 1, плюс минус түбір астында 3 бөлінген 4 болады. 4 пен 2. Қысқарат, мұнда 2, 1. Олай болса, x1, 2-міз. x1, ол минус 1, плюс 4 астында 3 бөлінген 2 болады. x2, минус 1, минус 4 астында 3 бөлінген 2 болады. Жәбізірді синус альпа, біз x тен косинус альпа x деп алғандықтан x-тің мәні болу керек минус 1-ден үлкен немесе тең, 1-ден кіші немесе тең. Себебі жаңағы синус, косинус x функцияларының мәндері минус 1, плюс 1-дің арасында болуға тиісті. Ал енді бұл жерде минус 1, минус 2 арасында 3 бөлінген 2 дегеніміз, ол кіші минус 1-ден кіші сан. Себебі, жаңа арасында 3 жоқша мен 1.7, мұнда минус 2.7 шығады да, 12-ге бөлгенде минус 1.35 шығады. Бұл сондықтан біздің есептің шартын қанағаттандыра алмайды. Косинус x-ке, косинус альфаға тең болуы мүмкін емес. Ал минус 1 плюс 4 арасында 3 бөлінген 2 дегеніміз ол 1-ден кіші 0-дан үлкен сан екенімізге түсінікті. Жоғарыда айттық, мынау жоқша мен 1.7-ге тең, сондықтан плюс 0.7 шығады, минус плюс 0.35 маңында жоқ мәні болатын сан. Олай болса, бұл жаңағы косинус альфаның мәні бола алады. Немесе бұдан косинус альфа тең минус 1 плюс 4 арасында 3 бөлінген 2 болады. Сондықтан жаңа біз жоғарыда көз жеткізген бойынша косинус 2 альфа дегеніміз есеп шартын керектенген жағдайда минус 2 косинус альфаға тең болуға тура келетініміз көз жеткізгенбіз. Тең үстінде минус 2 көбейту минус 1 плюс 4 астында 3 астында бөлінген 2. 2 мен 2 қысқарады. Минус таңбаны жақшаның ішіне кіргізсек, тең 1 минус 4 астында 3-ке тең болады екен. Есептің жауабы косинус альфа тең 1 минус 4 арасында 3. Алтыншы есеп. Бұл жерде синус 20 градус, синус 40 градус, синус 80 градустардың көбейтіндісі. Және косинус 70 градус, косинус 50 градус, косинус 10 градустардың көбейтінділерін табу керек екен. Бұл жерде біз кейбір келтіру формулаларын келтіре кетейік. Бұл жерде 1 дегенде синус 90 градус минус альфа дегеніміз ол косинус альфаға тең. Ал косинус 90 градус минус альфа дегеніміз ол синус альфаға тең. Ал бұл жаңа синусты косинусқа, косинусты синусқа ауыстыруға біз қолдануға болатын формула. Келесі жағынан синус жүз
80 градус минус альпа ол синус альпаға тең. Косинус 180 градус минус альпа ол минус косинус альпаға тең болады. Жа, бұл формулаларды жаңағы айырманың синусы, айырманың косинустар арқылы өрнектерді формула бойынша ажыратып жіберсек, жаңағы синус косинустың 90 градустағы, синус косинустың 80 градустағы мәндерін қойған кезде бұл формулалар дәлелденіп шығуға тиісті. Жа, келтіру формуласы дегеніміз тағы да сол косинусы мен айырманың синус косинустарының тангенска тангенстерінің формуласынан дәлелденіп шығатын солардың нәтижесі ретінде алынады. Жа, бұл формулаларды келтіре отырып біз тағы да бұл жерде көбейтінден қосындыға келтіретін формуланы тағы да пайдалануға тиістіміз. Сондықтан ол формулаларды тағы да еске түсіре кетейік. Жа, синустардың көбейтіндісінің формуласы дегенде. Жа, біз негізінен қазір тоқтадамыз. Бұл екі есептің мәні бірдей болуға тиісті. Жа, келтіру формуласы арқылы қорытынды жасаған кезде екеуі бірдей бір мәндес өрнек екеніне көз жеткіземіз. Біз сондықтан жаңағы синус x көбейтілген синус y деген синустардың көбейтіндісін қосындыға түрлендіретін формуланы еске түсіре кетейік. Бұл 2 синус синустардың көбейтіндісін қосындыға дегеніміз бұл косинустардың көбейтіндісі. Синустардың көбейтіндісі қосындыға келтіргенде бұл екі косинус x минус y бөлінген 2 минус косинус x плюс y бөлінген 2-ге тең болады. Енді осы формуланы пайдаланып біз бірінші өрнектің мәнін әрі қарай түрлендіріп көрейік. Тең. Бұл жерде біз синус 20, синус 40-қа мына формуланы керектеніп көрейік. Бұл жерде біз формуланы кішкене шатастырып отыр екенбіз. Формуланы біз шатастырып отырмыз. Синустардың көбейтіндісі дегеніміз косинустардың айырмасынан шығады. 2 синус x косинус x деп шығады. Бұл 2-ден 1 жақшаның ішінде косинус x минус y минус косинус x плюс y деп өрнектелуге тиісті. Өйткені жаңағы косинус x минус y дегеніміз косинус пен синустың косинустардың көбейтіндісі мен синустардың көбейтіндісінің қосындысы болады. Ал мынау косинустардың көбейтіндісі мен синустардың көбейтіндісінің айырмасы болады.
Осы формула бойынша түрлендіреміз. Жүрді синус 20, синус 40 градус дегеніміз тең болады. 2-ден 1 шақшаның ішінде косинус 40 азайту 20, ол косинус 20 градус деген сөз. Минус 40 косу 20, ол косинус 60 градус болады. Көбейтілген синус 80 градус. Жөбі жүрді 2-ден 1 косинус 20 градус, косинус 60 градус дегеніміз 2-ден 1-ге тең. Мәнін орнына қоямыз, көбейтілген синус 80 градус тең. Жабыз қажет болса қайтадан 2-ден 1-дің орнына косинус 60 градусты жазуымызға да болады. Шақшаны ашып көбейтейік. Жүрді 2-ден 1-ді шақшаны сыртынан шығарып жіберейік. 4-ден 1 ретінде жазып алайық. 4-ден 1 ретінде жазсақ, мұнда 2 косинус 20 градус көбейтілген синус 80 градус азайту синус 80 градус болады тең. Енді бізге косинус пен синустың көбейтіндісін қосындыға келтіретін формула қажет болды. Жүрдіміз ол формуланы да жаза кетейік. Синус альфа көбейтілген косинус вета дегеніміз 2-ден 1 2-ден 1 шақшаның ішінде синус альфа плюс вета косу синус альфа минус вета деген формула болады десті. Жөбі жүрді біз синус 80 градус, косинус 20 градус көбейткіштердің орнын ауыстырып есептейік. Синус альфа, косинус вета түріне келтіру үшін. Сондықтан біз жүрді біздің есебіміз болады. Жөбі 2 мен 2-ден 1 жойылып кетеді. Сондықтан синус альфа плюс бетті дегеніміз синус 20 қосылған 80, синус 100 градус. Синус 100 градус. Плюс синус альфа минус бетті дегеніміз синус 60 градус. Синус 60 градус. Минус. Минус. Синус 60 градус. Синус 80 градус. Минус. Синус. Сексен градус. Тең болады. Тең. 4-ден 1. Жөбі жүрді синус 100 градус дегеніміз синус 80 градусқа тең екенін көрсетсілейік. Тағда бізді жоғарда айтқан синус 180 градус минус альфа тең синус альфаға деп. Сондықтан біз синус 100 градус дегенді синус 100 градусты біз жазыламыз. Синус 180 градус минус 80 градус деп.
синус 80 градус деп жазамыз. 180 минус 80, ол жүзге тең екен түсінікті. Бұл сым напрамды ойша бұл тең болады. Синус 80 градусқа. Сонда біздің есебіміз не болды? Синус 100 градусының орнына синус 80 градус жазамыз. Плюс синус 60 градус дегеніміз. Екіден турасында 3 болады. Минус синус 80 градус. Плюс синус 80 градус пен минус 80 градус екі жойылып кетеді. Екіден турасында 3 пен 4-тен 1 көбейтіледі. 8-ден турасында 3-ке тең болады екен. Енді екінші өрнекті мен туралы мәселе туындайды. Бұл кезде біз косинус 90 градус минус альфа тең синус альфа деген формуланы есептердің әрқайсысына пайдаланамыз. Сол кезде бұл теңдікті ары қарай біз түрлендіріп көрейік. Косинус 70 градус дегеніміз косинус 90 градус минус 20 градус деп жазамыз ғой, 70-ті 90 минус 20 деп кәне теңбе-тең жаздық. Сол сияқты 50 градус дегенде біз 90 минус 40 градус деп жазамыз ғой. Ал 10 градус дегенде 90 градус минус 80 градус деп жазамыз ғой. Бұл деген сөз жаңағы 90 градус минус альфа, косинус 90 градус минус альфа, синус альфа деген бойынша, косинус 90 градус минус альфа, 90 градус минус 20 градус дегеніміз, синус 20 градусқа тең, 90 градус минус 40 градус дегеніміз, синус 40 градусқа тең, 90 градус минус 80 градустың косинусы дегеніміз, синус 80 градусқа тең. Бұл дегеніміз алдыңғы өрнек. Бұның мәні, олай болса бұның да мәні 8-ден турасында 3-ке тең болады екен. Осымен тригонометриялық өрнекті түрлендіруге арналған кезекті сабағымызды аяқтаймыз.